Шымкент ТМД елдердің 2020 жылға астанасы ашықты шараға дайындық басталып кетті. Облыс әкімі Жансей Түймебаевтың төрағалығымен өткен жиында қаланың сәулетті келбетін ретке келтіру, мәдени нысандар салу, абаттандыру және шаһарды жаңа үлгіде дамыту жайы сөз болды. Жиынға қала әкімі Нұрлан Сауранбаев пен оның орынбасарлары жауапты сала басшылары қатысты. Шымкент қаласының осындай мәртебеге ие болуы баршамыз үшін үлкен абырой. Әрі бұл жобаның жауапкершілік жүгі ауыр. Сондықтан аймақ басшысы айтулы шараны жоғары деңгейде өткізу үшін дайындықты бүгіннен бастауды тапсырды. Ең алдымен қаланы дамыту бойынша іс-шара жоспары бекітіледі. Сол бойынша жүйелі жұмыстар жүргізіледі. Кейін шаһар аумағын жасыл желекке айналдыру мақсатында арнайы карта әзірленіп, көпқабатты үйлердің қасбеті ретке келтірілмек. Мәртебелі меймандар мен тұрғындарға жайлы демалыс сыйлайтын скверлер мен Арбат көшесі салынады. Осы орайда өңір басшысы Шымкенттің көне қала екенін айғақтайтын екі шаһар аумағында жүргізіп жатқан жұмыстарды да тоқтатпауға жеттеді. Осылайша алдағы үш жылда Шымкент шырайына шырай қосады. Шымкент Сити жобасы жүзеге асып, ескі қала орнының аумағында археологиялық ашық аспан астындағы музей құрылады. Ал шатқал бағдарламасы бойынша егілген көшеттер 2020 жылға дейін жайқалған жасыл желекке айналып, бүкіл белдеуді 18 мың гектарға жеткізу жоспары тұр. Сондай-ақ барлық ғимараттар жарықпен безендіріліп, сәулеттік көркем жарығы түнгі бейнені жарқын әсерге бөлейтін болады. Сонымен қатар өңір басшысы облыс орталығының аумағына қосылған жаңа аудандарды абаттандыруда назардан тыс қалдырмастан Наурыз мерекесіне дайындықты ерте бастан қамдамақ.